Референдум будет раскрыт 6 октября в Острове. Вы можете принять участие в голосовании и проголосовать. Атом электростанциясының құрылысына қатысты референдумға 3 күн қалды. Осы аптаның соңында халық таңдау жасайды. Бұл ретте Петропавлда ақпараттық түсіндіру жұмысы қыза түсті. Белсенді жастар қаланың сауда ойын-сауық орталықтарының бірінде болып, тұрғындарға кезекті мәрте жадынама таратты. Онда елімізде салынуы мүмкін қуат орталығына қатысты маңызды деректер жазылған. Шара барысында жерлестеріміз сұрақтарында қойылды. Город информационно охвачен уже на 100%. Референдумның өтетіні жайлы қала тұрғындары 100% құлақтандырылды десек болады. Біз күнде мекемелерге, адам көп шоғырланатын жерлерге барып, ақпарат береміз. Бұқараны белсенді болуға шақырамыз. Бүгін 200-ге жуық жадынама тараттық. Тұрғындардың барлығы дауыс беруге ниетті.